1986 жылғы желтоқсан оқиғасы туралы қазақтың қаһарман батыры Қасым Қайсенов былай дейді: КСРО көлемінде ұлы бетбұрыс аязға тоңып, мұздай суға малшына қатып, итке талатып, әскердің өткір күрегіне туралған, шаштарынан сүйретіліп, керзетікпен тепкіленген өрімдей жас қыздар мен жігіттерді ойласам, тіпті 10-15 жылға сотталып, ату жазасына бұйырылған жас өспірімдерді еске алсам, ұйқым қашып, жанымды қоярға жер таппаймын. Еріксізден көзім жасқа, кеудем кекке толады. Бұл не деген әділетсіздік деген. Жүректеріңіздің түбіне жеткізіп, елестетіп көріңізші. Жап жас балаларға қарсы 50 мың спецназ, 20 мың милиция, 16 мың қолына темір арматура дубинка ұстаған орыс жасақтары қызыл байлауыш тағып, қазақты қызыл қанға бояды емес пе? Сұрқия саясат өз қылмыстарын жасыру үшін әртүрлі айла тәсілдер жасап, ауруханаларда есірткі салып, арақ таратып, арасына мародерларды кіргізді емес пе? Хабарсыз өліп көмілгені, зорланғаны қанша? Алматыдағы қанды қырғыннан кейін Жезқазған, Қарағанды, Шымкент, Өскемен, Талдықорғанда жастар көтеріліп, аяусыз басты. Солардың бірі Өскемен қаласындағы 16 жасар педагогикалық училище студенті Сабира Мұхамеджанова 400-ге жуық студенттерді алаңға алып шықты. Алматыдағы қырғынды тоқтатыңдар, аға апайларымызға тиіспеңіздер, қазаққа қазақ басшы ұранмен шыққан кешкі 19.00 мен 21.00 аралығында болды. Бұл 21 желтоқсан еді. Тез арада Өскемен гарнизондары студенттерді соққыға жықты. Сол кездің сот жүйесі тергеуі бір-ақ бағытта жүрді. Ұлтшыл, кеңестік қоғамға қарсы шыққан контраэлемент деп ұсталғандарды соққыға жығып тергеуге алды. Күн түн демей қыршындай жас Сабираны қорлық көрсетті. Камерада отырған құрбыларының айтуынша, тергеу барысында ес-түссіз Сабираны сүйретіп алып келіп лақтырды. Біз Сабираны танымай қалдық дейді. Сондағы жас қыздың қайсарлығы сондай, қорықпаңдар, бәрін өз мойныма алам деген сөздері есімізде қалды дейді. Тергеушіге берген өтінішінде былай жазылған: ешкімге тиіспеңдер, оқудан шығармаңдар, барлығын мен ұйымдастырдым және мен алаңға шақырдым деген сөзінен қайтпады. Адам шошитын шыдамас зорлық көрген Сабира Мұхамеджанованы 26 желтоқсанда босатқан күні жатақхананың 5 қабатынан секіріп өлді. Осындай оқиғадан кейін қудалау, оқудан шығару процесі сап тыйылды. Қаршадай қарапайым қазақ қызы тартып алды қара жердің суық сызы. Жендеттердің зорлығына шыдамаған Сабираның тарихта қалды ізі. Жүрегің елім деп тарс-тұрс соққан, қаныңнан айналайын ел деп аққан. Жылаттың, жол көрсеттің қазағыңа, тәуелсіздік жұлдызын көкке қаққан дегендей, қаншама жастарымыз қыршын кетіп, қаншамасының тағдырына таңба түсті. Ұрпақ білсін батырларын, білсін тәуелсіздіктің қалай келгенін ағайын.